Аллаға қарсы болма. Хоп, Аллаға қарсы болумен неге шеттік? Бір күн қарттар үйіне барсақ, бір кісі бізді қабылдамады, кіргізбеді. Содан бәрі айналып шығып кетіп бара жатсақ, «Ей бала, тоқта» деді. «Не болды ата» дедім. «Енді сендер өсті айналып жүрген екесіңдер, сендер молдалар екесіңдер, сендерден бір ғана өтінішім бар. Айтыңыз, біз бұл жерде өліп, жаназасыз көміліп кетпейік. Білмейміз, бұл жерде бір жерге апарып көміп тастайды дейді, білмейміз, жаназасыз өліп кетпейік. Құдайдың бергені бар, жоқ емес. Әттең, не деймін оны? Оған өзім ғана кінәлімін. Бірақ осы жерде қап кетем бе деп қорқамын. Ең кемінде мұсылмандардың мазарына көмілсем, басқа біреулерге қылынған дұғаның да шарапаты тиетін шығар деп өкіріп жіберді. Біз қай дәрежеге жеттік? Қарағандыда үлкен жамағат отыр, мен сұрап жатырмын. Кім әкесін шомылдырған деп жатырмын? Кім шомылдырады деп жатырмын? Әкесін. Бір-біріне қарай жан-жағына. Ерсі де бұл нәрсе. Кім әкесін шомылдырады деп жатырмын? Кім әкесін? Қартайған әкені кім шомылдырады? Банияға бара алмайды ол бишара. Үйде душ жоқ. Әкені кім шомылдырады? Еш кім тұрмайды. Бір күні Түлкібасқа келдік. Түлкібаста жамағат көп. Осы сұрақты мен жамағатқа қойып жатырмын. Кім әкесін шомылдырған дедім. Мыңдаған адамдар отыр. Еш кім қолын көтермей жатыр. Сөйтсе бір бала ұялып кішкене қолын. Мен айтам, тұр сен дедім. Сен тұр, сені көрейік біз деп жатырмын да. Мұны адамдар көрсін. Әкең соқыр ма? Әкең мүгедек болсам, жоқ, әкем қартайып қалған, бірақ өзім, сен ұялма. Сен ұялмай басыңды көтер. Сені адамдар көрсін, адамдар үйренсін. Әкені шомылдыру керек екен ғой. Әкенің аяғын жуу керек екен ғой. Әкенің тырнағын алу керек екен ғой. Әкенің шаш сақалын қысқарып тұру керек екен ғой. Адамдар үйренсін мұны. Білсін адамдар. Әкесінің тірлік күнде бір тер мейірімшілігі жоқ адамдар өлгеннен кейін той жасап тамақ береді. Оның кімге керегі бар? Ең кемінде әкеңді тірлік кезінде бір рет жуатын болсаң, арманың жоқ та ол. Арман болмайды да. Қанша-қанша шалдарды, қариялар білеміз, сасып кетеді. Терден сасып кетеді. Енді оған не дейсің? Ол жуын алмайды. Кем оны намаз оқымаған екен, ол жуынбайды ол. Қараңыз. Егер де бишананың қуығы ауыратын болса, сіздік сасып жүреді. Ондайларды ем көріп жатырмыз. Дін бұл жалғыз ғана сақалды қойып алып тұрып, 5-6 рәкат намаз оқып алып тұрып кете беру емес, бәлкім дін бұл өмір. Дін бұл өмір. Жаңағы жігітке айтып жатырмын. Біз әкені ұруды үйрендік, тіптен ұялмай да қойдық. Біз қатынға талақ қоюды үйрендік, одан ұялмай да қойдық. Қыздарымыз байға барып тиіп келеді, одан да ұялмай қойдық. 2-3 байға тиіп кетеді, ұялмай қойдық. Үйімізде 2-3 қызымыз жүреді байдан қайтқан, ұялмай да қойдық. Тіптен ойнастан туған балаға сүннәт той деп той беретін дәрежеге шықтық, бұдан да ұялмай қойдық. Бәлкім біз үйренуіміз керек. Біз ақиқатты, саған құсаған жігерде тұрсын, мен әкемді жуам. Бұл рияға кірмейді бұл нәрсе. Бұл рия емес бұл. Әкеңнің, шешеңнің тірлік күнінде қадірін біл. Алхамдулилла, біз бұл нәрсені түсінуіміз керек. Біз Аллаға қарсы келуімізбенен, біз Аллаға қарсы келуімізден неге жеттік, ағайындар? Біз өте үлкен рухиятсыздыққа жеттік, ұятсыздыққа жеттік, басқа нәрсеге жеткен жоқпыз.